Рүстем Сәулебек Керімбекұлы, Ұлттық ғылым академиясының Шоқан орталық тарихи зерттеулерінің доценті, Қазақстан жаңа заман тарих бөлімінің меңгерушісі. Көшпеғанның қасында осы қазақ энциклопедиясын оқыған кезде бар. 1998 осы кандидатпен бірге қорғаған кез жұмыс сол кезде сол кісі жұмысқа шақырып барды. Энциклопедияның қазанына бірден түсіп кетті. Бұрын көрмеген. Энциклопедияның тілі өте ауыр тіл. Ғылыми тілдің нағыз қаймағы. Осы жерде Көшпеғанның тарихын алдым. Абылайсам ақын сонда жүрген. Бастан. Көшпеғанның өзі орталықтың бастығы қоғамдық ғылымдар, әлеуметтік ғылымдар орталығы. Сол кезде сол кісінің тәлімін алып, бұның энциклопедияның қырсығын меңгердім. Сол кісінің арқасында. Қазіргі кезеңде Ғарифолла Әбдісағадов, соның Қазақстанда санаулы энциклопедиялар болса, соның біреуі менің алдым ғой. Өте ауыр жанр. Біздің мәтін Қазақстанда осының энциклопедиясы тобын да мән бермейді. Біздің Қазақстан ұлттық энциклопедиясының өзінің бас редакциясы бар, қазір соны Қазақстан Республикасының өзі тасталғанын шығарды. Қазіргі кезеңде бір халтура кітаптар шығаратын жолға қойып алды. Адам ұялады қолдастығына. Мен Ахмет Байтұрсыновтың энциклопедияны алып көрдім. Сол баяғы Көшпеғанның жасағанды қайтадан көшіріп алып, қайта шығарып халыққа береді. Бір қарағанда татардың қызы болды. Татарстанда татар энциклопедиясының институты бар. 200 сотрудник бар екен. Өлшей ғылыми атақтылар. Бұрынғы қаратайдың кезіндегі сондай болған екен, аға да? Біз қазір ғылым сабасын емес, қазір кезінде Берекет ағамыз өзінің басындағы редакциясында 200 күні адам болған болды бітті. Бірақ Ресейге барсаңыздар, Ресейде ғылымның әрбір саласында энциклопедия бар. Міне кейде Көшпеғанға осыған қатты қабылданатын. Сосын Көшпеғанға алғашқы екі томын. Әрбір мақалаға шындықпен қарау. Өзінде білесіз 90-шы жылдар бұрынғы СССР-дің бүгін айтқан шындықтың барлығын көріп алған кезең ғой. Осыған дәлдік беру. Бір жан сал мәселесі мысалы. Бір жан салды қалай жазу керек? Біз кинофильмнен көреміз бір жан салдың өте мықты адам болғанын. Мәселен, мен Сараның айыпсыз дегенім өзі айтқан айыпсыз ғой негізінде. Бір бірін келіспеген деген пікірлер бар. Сосын бір жанның бір мысалы бар. Бір жан бұл Ченияттың лауының құрамында болған лауыш деген білесіз бе? Сосын бір жан агитатор патша үкіметінің алдында да жүр. Челябі экспедиясында алдында жүр. Қазақтың ауылын Челябін бағындырып келді. Осы қалай береміз деп басымыз қатырды. Сонда бір жақ шықты. Бұны айтпай бір жан бізге осы жыра болып қалсын ақынымыз жоқ деді бір жаға. Мен бір ауызымызға енгіземін деді. Бұл Челябінің отрядында болған деген сөзді қосып қойды. Қазір екінші томда ашылады сол тұр. Бірақ біздің ғалымдар соны әлі көшеге мән бермейді. Бір жанның кім екенін. Бір жан Ташкентке жеткен кезеңде Чегляев келіп айтады. Мойнына күміс медаль тағып береді. Қоқанда жұрттың үйіне барып жүргенінде сол күміс медальдің күші болды. Әрбір тұлғаға осылай қалады. Сосын батырларға баға беру. Жақсы, Жанқожаға айтып кеттіңіздер ғой. Жанқожаға баға беру деген бар. Сосын сұраншы саурыққа баға беру дегенде ол кісі өте қатал болды. Тіпті мынау сұраншы мен саурыққа Бішкектің жолын трассаны бойында памет деп қойды ғой. Бір ағайындар жиналып қолдарында найза. Қызылордада базарда түскен жерде Жанқожа батыр қолында найза. 19-шы ғасырдың 60-шы жылдары өлген кісілер. 1864 жылы сұраншы қайтыс болды. Одан 19-шы ғасырдың Жанқожа қайтыс болды. Екеуінің қолында найза. Көшпеғанға осындай өте қарсы болатын. 19-шы ғасырдың батыры 2-ші ғасыр келген кезде қолында найза болса, онда ақымақ халықтың өкілі болған дейді. Бұл заманда өзі платформа демократтардың қысқан заманы. Бір соғыстан кейін Көшпеғанның 19-шы ғасырдың 2-ші жартысында тек қана зұлыстардың қолында найза болған. Басқалардың қолында найза жоқ. Белін сөк байлаған зұлыстардың. Міне осыған үкіт, сосын жанды ағам айтып кетті, бәрі ағам. Берекет екеуміз барып кеттік Қызылордаға, Жанқожаның памятіне асқанда. Сөйтіп барып келгенде айтып, маған ұрысты осы, ренжіді де. Сен неге айтпайсың ол жерге тұруға болмайды Жанқожа. Ол жер Шоқайдың орны еді ғой дейді. Жанқожаның тұратын жері. Вокзалдан түскен адам Шоқайды көріп түсу керек. Интеллигенцияны көріп түсу керек дейді.
артында тұрған адамдарға байланысты болды. Иә. Көш ағамыз осы энциклопедияны бастап кетті. Мен де осы кісіге келіп деп, осы биылдан бастап бір Қазақстанның тарихи энциклопедиясы дегенді бастап едім. Сөйтсем бұның жанры өте күрделі. Қазақстанда қазір бар. Ғарифолланың есімі ағам біледі, мен айтып тұрғанымды іште. Қазір жоқ екен. Мен деген ғалым энциклопедияның бір мақаласын жазамын деген көзім жетті. Ғалым көп, өзім жасайын дедім қазір. Өзім қай жаққа қызғанымды білмей қалдым бұл жылдан. Оның ішкі сілтемесі деген бар. Бір мақаланы мынандай шағын болған менен ол бір мақаланы жазу үшін сіз үлкен бір кітапты оқып шығуыңыз керек. Міне осындай заман, осындай көшіп ағанамызшы заманда өзім бастап кетті бір жұмысты, енді қалай аяқтарды өзім де білмей жүрген заман. Аяғына жетеді. Сізге де көмекке келдіңіз, сізге де көмек сұрадым ғой. Ал жақсылықта жолығайық айтасыз. Біз 12-ден 40-та 13-ке дейін 20 минут көшіп Бекерұлы Исмаилов туралы деректі фильм көрсетіп жоспарладыңыз. Тура соған келдік. Университеті жаңадан ашылды. Өшім жаңа оқу орнының алғашқы
ұстамағаса қиын емес еді. Студенті жылда тез өте шықты. Үздік дипломды иеленген көшім бірден екі мамандықты меңгеріп шықты. Тарихшы және ағылшын тілінің аудармашысы. Университетті тәмамдаған соң көшім Есмағамбетұлының жарқын қызықты болашақ күтіп тұр еді. Ол еліміздің жоғары оқу орындарында сыртқы істер министрлігінде білім қаржы салаларында құжаттама және мұрағат ісі бойынша ғылыми техникалық ақпарат орталығында шығыстану институтында қызмет етті. 1972 жылы көшім Есмағамбетұлы ақиқат және бұрмалау атты өзінің алғашқы кітабын жарыққа шығарды. Онда ол қазақ жерінің ресей аумағына кірігуі мен қазақтардың отазаптық қозғалыстарына қатысты қазақстан тарихын болмаушыларға нақты дәлелдеп берісін айтты. Кітап жарыққа шыға салысымен қолдан қолға тарап кетті. Оны кеңес одағының ғалымдары, студенттер бізге жүріп оқыды. Көшім Есмағамбетұлының тәжірибесі мен білімінің арқасында бірнеше энциклопедия жарыққа шықты. 13 томдық қазақ әдебиетінің энциклопедиясы, Қазақстан 4 томдығы философиялық сөздік, Қазақстанның тарихы және мәдени ескерткіштерінің жинағы тағы басқа кітаптар бірінен соң бірі жарық көрді. Әрбір тарихи оқиғаға көшім Есмағамбетұлының өз көзқарасы болды. Ол кеңес дәуірінде идеологияға ыңғайлап жазылған тарихқа сенбей, әр деректі егжей тегжейлі зерттеді. Ғалым кіші жүздің ресей империясына өз еркімен қосылуын терең зерттеді. Бәрі тарихшылардың айтқанындай ма еді? Мұның артында не тұр? Осы сұрақтарға жауап іздеген көшім мәлекерұлы кіші жүздің билеушісінің орыс патшайымына үндеуін бүгін шүкесіне дейін талдап, өзінің негізгі пайымдары мен адамдар жолы Әбілқайыр хан деректі фильмінде бөлісі. Мы живем в несогласии с вашкирцами. Просим принять ярлык этот закон об решении о прекращении этих набегов. В действительности ни о каком подвесе еще не было. Написал Абхайра, его окружение, это Кимбай Батар, Исид Батар, его брат Байкадар. Вот в своем дневнике те, кто отвечает, большая часть казахских старшин и подписания отмечают. Большая часть. Значит, они противны, то есть противники. Таким образом, вот, даже по ходу принятия подвинства получается так, что никакого подразумного характера подвинства здесь не было. Говорится только о покровительстве, то есть вот об протекторате. Мог быть переведен к уровню царизма и уровню ценностного плана, а Бухарин вел себя не так, как это подавает подвинство. Ғалымның әр мақаласы, әр кітабы тұтас ғылыми зерттеушілік жобаға айналған. 2000-ші жылдары көшім Есмағамбетұлы іргелі ғылыми еңбекке ден қояды. Мұстафа Шоқайдың өмірін зерттейді. Саналы ғұмырын Түркістанның тәуелсіздігі үшін күреске арнаған мұндай әрі саяси қайраткердің қызметін зерттеу шетелдің мұрағаттары мен кітапханаларын ақтаруды талап етті. Мы даже в этом, в общем, как мы не хотим, мы даже в этом, в общем, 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 в эт
сонда бізде тау, бір шегі түсіріп, дәветтеп, оны екі топ шығару, жоғарда айтқандай, кейін шығару.